кеттік ендеше келесі тақырып comparatives және superlatives. Comparatives деген салыстырмалы шырай. Superlatives деген ол бізде күшейтпелі шырай. Яғни, бұның бәрілігі бізде сын есімдерді салыстыру үшін, немесе оған белгілі бір дәрежеде оны күшейтпелі шырайда түрлендіру үшін қолданылатын грамматиканың түрі. Мысалға, узун, тол, узунрак, толлер, және де ең узун, the tallest. Енді бұл жерде салыстырмалы шырайды жасайтын, мән беріп қарасақ, er, ер деген жалғау жалғанады, er, тол, толлер, узун, узунрак, ең узун. Және де күшейтпелі шырайда, EST, S деген жалғау жалғанады. Бұл бізде қысқа бір буыннан тұратын сөздерге осы жалғау, немесе кейде кейбір жағдайларда екі буыннан тұруы мүмкін. Ал уже үш буын, төрт буын болатын болса, сын есімдер онда бізде ереже басқаша болып өзгереді. Яғни ең бірінші есте сақтайтын нәрсе бір буыннан тұрса сын есім, онда біз салыстырмалы шырайда осы сын есімге ер деген жалғауды жалғаймыз, және күшейтпелі шырайда ест, EST, the tallest, және де күшейтпелі шырайда the міндетті түрде сөйлемнің жаңағы сөйлем болғанда сөз тіркесінің алдында тұрады, яғни сын есімнің алдында the тұрады. Бұл бірінші. Осылай келтірек мысалдар. Old, ескі, олды, зені міндетті түрде ұмытпаймыз күшейтпелі шырайда. The oldest, The oldest. Үшінші жағдай. Funny. Funny, қызықты, Funny. Енді қызықтырақ, ең қызықты деп айту үшін. Y әрпі түрленеді, біз соған мән беруіміз тиіс. Егер сын есімде Y мен аяқталатын болса, онда Y түсіп қалады. Y түседі, түскенде ол жай ғана ER деген жаңаға жалғау жалғанбайды. I, ER деген үш әріптен тұратын жалғау жаланады, яғни funnier. Тура солай күшейтпелі шырайда the fun white қалады, funniest. The funniest. Қызықты, қызықтырақ, ең қызықты. Төртінші big. Big үлкен, үлкен, үлкенірек, ең үлкен. 2G болады. Bigger. The biggest. Бұл исключение жатады, Себебі кейбір сын есімдер ол мына соңғы әрпін қоса алып кетеді өзімен қоса. Сондықтан bigger 2G болады. 2 мына жерінде де күшейтпелі шырайда 2G. Big, bigger, the biggest. Үлкен, үлкенірек, ең үлкен. Small, кішкентай. Smaller. The smallest. Бұл бір жаңағы алдында айтқан ережеге сай келіп тұр. Келесі. Енді бізде көп буыннан тұратын, үш буыннан тұратын сын есімдер бізде басқаша болып өзгереді дедік. Мысалға beautiful, әдемі, қыздарға қатысты айтылады, beautiful. Beautiful, әдемі. Бұл жерде уже мынау жалғауды жалғамаймыз, біз сөйлемнің алдына more сөзін қосамыз, more, больше деген сөзін қой, more, beautiful, әдемірек, more beautiful. Енді күшейтпелі шырайында the сөзі қалады. Және де more емес, the most деп айтамыз, the most beautiful, ең әдемі.
The most beautiful, ең әдемі. Тура сондай сөйлем, тура осылай. Interesting, қызық. Қызығырақ. More interesting. Ең қызық. The most interesting. Яғни қараңыздар, сын есім өзі өзгеріске ұшырамайды, тек қана more, the most сөзі қосылады екен, егер сын есім екі немесе одан да көп буындардан тұратын болса. Comfortable. Ыңғайлы. More comfortable. The most comfortable, ең ыңғайлы. Ең ыңғайлы. Тағы қандай сөздер бар бізде? Young. Young, молодой. Жас. Young. Younger. Жаңағы алдыңғы ережелер. The youngest. Youngest. The youngest. Ең жасы. I am the youngest. Мен ең кішісімін үйде. I am the old. Үлкен қой. Үлке, кәрі адамды айтсақ болады, немесе ескі нәрсені айтуға болады. Ал егер жасына қатысты айтатын болсақ, мен ең үлкенімін, үйдің үлкенімін. I am the eldest. Яғни бұл үлкенімін. I am the eldest. Ең үлкенімін. Ал егер I am the youngest десек, мен ең кішкентайымын отбасында. Жазып алдыңыздар деген ойдамын. Тағы қандай есім, сын есімдермен мысал келтірейік. Young. Fat. Толық, Fat. Fatter. The fattest. Толық, толығырақ, ең толығы. Thin, арық. Thinner. The thinnest. Арық, арығырақ, ең арық. Handsome. Жігіттерге қатысты, әдемі, сымбатты. Handsome деп, яғни біз қыздарға айтпаймыз, тек қана ер адамдарға айтамыз. Handsome. Сұлу. Сұлу емес, енді сымбатты деп айтамыз. Handsome. More handsome. Сымбаттырақ. The most handsome. Fast, жылдам, жүйрік. Faster, the fastest. Енді осы ережеге бағынбайтын бізде исключениялар бар, тағы да екі-үшеуі. Good, жақсы, жақсырақ дегенді good, good деп айтпаймыз. Бұл түбегейлі өзгеріп кетеді. Екінші және жаңағы үшінші формасы дейміз ғой, енді бірақ салыстырмалы және күшейтпелі шырайда. Good, better, жақсы, жақсырақ, better болады. Және де ең жақсы the best. The best. Жақсы, жақсырақ, ең жақсы. Жаман, bad. Worse, жаманырақ. The worst, ең жаманы. Сонымен осы
сөздер ол бізде исключение жатады. Яғни салыстырмалы және күшейтпелі жайда түбегейлі өзгеріске ұшырайды. Slow ақырын. Slow ақын ақырынырақ. The slowest. Ең ақырын, е? Cheap арзан. Cheaper арзанырақ. The cheapest. Ең арзан. Expensive. Қымбат. More expensive. Қымбатырақ. The most expensive. Ең қымбат. The most expensive. Why мен бітетін тағы бізде қандай сөздер бар? Funny. Silly деген енді. Мұнша емес сөз, бірақ енді айта берейік. Silly, я, ақымақ. Глупый. Silly. Why түседі. Silly, я. The силы есть, я ең глупый. Қазір біз сөйлемдер құрастырамыз осы сөздермен. И последний бір сөз құрайық. Intelligent, я. Intelligent, ақылды, зерек, зиялы, интеллигентный, я. Intelligent, more intelligent. The most intelligent. Жалпы ережесі өте оңай. Қазір сөйлемдер құрастырайық. Mike is taller than Tom, я. Сөйлем құрастырған кезде, біз міндетті түрде than, яғни than сөзін қолданамыз, себебі салыстыру үшін, я. Яғни Mike Tom-ға қарағанда ұзынырақ деп айту үшін біз than сөзін қолданамыз. Және де жаңағы біздің салыстырмалы шырайдағы сөзіміз, я. My house is more expensive. My house is more expensive than yours. Менің үйім сенікіне қарағанда қымбатырақ, я? Than міндетті түрде. More expensive, қымбатырақ. This book, мына кітап, is more boring, boring деген скучный, я? More boring than that. Мына кітап, ана кітапқа қарағанда скучнее, қызық еместеу. More boring. Салыстырмалы шырай және зәнді қолданамыз міндетті түрде. Зән, зәт, анаған қарағанда, я, зәт, зәт, анау. Mm.
Лиза из. Лиза из. Younger than me. Лиза маған қарағанда жасы кішірек, е? Жасы кішілеу. Than me маған қарағанда. My car is faster than your car. Менің машинам сенің машинаға қарағанда жылдамырақ, я? Is faster than. This event. Мына event, я? Іс-шара. Мына іс-шара. This event is more. This event is. This event is more important. This event is more important than. This event is more important than that event. Мына шара, анау шара қарағанда маңыздырақ, е? Немесе, than that meeting десек болды, оны ана кездесуге қарағанда, мынау шара өте маңыздылау, өте болғанмен маңыздылау. Біз салыстырып тұрмыз. Мынау сөйлемдердің барлығы бізде comparative adjectives пен жасалған сөйлемдер, е? Comparative adjectives. Adjective деген сын есім. Және салыстырмалы түрдегі формадағы сын есімдер, е? Келесі сөйлемдер күшейтпелі шырайға қатысты, е? Jane is the most beautiful girl in her class, Володя, in her university деген сияқты сөйлемдер құрауға болады. Джейн өзінің класындағы ең әдемі қыз. Мысал ретінде барлық сөйлемдер. Bugatti is the most. Most қолданамыз, е? Біз уже мына жерде күшейтпелі шырайды айтып тұрғаннан кейін. Is the most expensive car in the world. Әлемдегі ең қымбат машина ол Bugatti деген сияқты сөйлемдер. I am the youngest. I am the youngest child, yeah, in my family. Мен өз отбасымда ең кішісімін, е? Ең кіші баламын. Кенжесімін деген ғой. He is, яғни бұл жерде барлығына қолдана берсек болады ғой. He is the slowest boy. Яғни ең ақырын бала.
Асықпайтын деген мағынада, е? He is the slowest boy. My phone is the newest. Менің телефоным ең жаңайы. Is the newest. Яғни, күшетпелі шыраймен сөйлем құрағанда бір аса қиындық туындамайды, себебі біз comparative сияқты оны біреумен салыстырмаймыз. Біз жалпы тек қана ол әлемдегі ең қымбат, там, класстағы ең әдемі, қаладағы ең арзан деген сияқты жаңағы тіркестер арқылы сөйлем жасаймыз, е? This shop is the cheapest place in the Алматы. This shop is the cheapest place in Алматы. Зекерегіміз. Мына магазин, мына дүкен Алматыдағы ең арзан жер болып табылады. Осымен біз comparative және superlative тақырыбын аяқтаймыз. Келесі тақырыптарда біз modal verbs, тағы да prepositions, adverbs сияқты сөз табына тоқталатын боламыз. Жақсы, онда сау болыңыздар. Сәттілік бәріне.